Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін ақша шығаратын ырымдар туралы айтатын боламын. Видео соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қай ұлттың ырым жаралысына алсаң да, ақшаға деген ерекше ықыласты байқайсыз. Барлығында бір мақсат бар, ол ақша тапшылығын көрмеу және оны көбейту жолдары. Ақшаның сиқырлы күші немесе энергетикасының қасиеті бар екендігі жайында көп айтылып жүр. Қолыңызда миллион теңге тұрып, одан ешқандай пайда көре алмауыңыз мүмкін. Ал керісінше, 10 мың теңге тұрып, бүкіл байлықтың көзі болып табылуы мүмкін. Ақшаға байланысты ырымдарды да сіз де жасап көріңіз, мүмкін сіздің ақшаңыз қалтаңыз қалыңдар. Ақшаны ешқашан үстел үстіне қоюға болмайды. Сонымен қатар кілтті, машинаның кілтін үстелдің үстіне қоюға болмайды. Бұл ырым жоралықсы машинаның кілтін қойсаңыз айдап кетеді, үйдің кілтін қойсаңыз ұрлап кетеді. Дастарханның үстін қолмен сыпыруға болмайды. Міндетті түрі шеберлікпен ірі қиқымды қолға емес ыдысқа салу қажет. Үнемі жасап көрің және қаржылық жағдайыңыз өзгеретін бақылауды ұмытпаңыз. Күн батқаннан кейін ақша санамауға тырысыңыз. Егер санауға тура келсе, біреуге жасатқаныңыз жөн. Егер сіз сатушы болсаңыз, ақшаны қолма-қол алып, ал қайтарарда үстел үстіне қойғаныңыз жөн. Бай, қалталы адамдардан қолма-қол ақшаға тырысыңыз. Көп жағдайда бос, үйде бос шын ыдыстарды, банка жәшіктер тұрып қалады. Бұлар қара үңгірлер деп үйге келген кірістің бәрін тартып кетеді. Егер сіз бос ыдысты тастауға шамаңыз келмесе, ішіне міндетті түрде бірнеше дән немесе тиындар тастаңыз. Үстел үстіне бос шыны қоймау да осыдан шыққан. Жаңа ай туғанда басыңызды иіп, сәлем беріп, сосын ақша немесе алтын, күміс көрсетіп, жаңа ай қалай өсіп келе жатса, маған да сондай ақша кел деп айту керек. Сейсенбі күні қарыз сұраудан аулақ болыңыз. Кем дегенде бір ай бойы қарызда жүресіз деген ұғым бар. Әр уақытта ақшаңызды әмиянда ұстаңыз. Ақша қалтаңызда қалай болса солай шашылып жатса, кіріс кірмейді. Яғни бұл ақшаның да өзі баптамайтын жерге барғысы келмейтіндігімен түсіндіріледі. Әмияныңыз жыртылмаған әрі таза терден жасалған болуы керек. Сонымен қатар әмиянға ақшаларды рет-ретмен және мыжымай салғаныңыз абзал. Әмияныңызда доллар болмаса, тұмар ретінде ескі тиын салып жүріңіз. Келесі ақшаны шақыратын болады. Қалай да болса, қолдан келерлік ережелер ұстансақ, мүмкін бізде де қалтамыз қаңдап қалар. Не дегенмен қазір көп нәрсе ақшаға келіп тірелуі ақиқат. Егер бұл видео ұнаса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Қаржылық жағдайыңызды жақсартып, еркін өмір сүріңіз.